Сенің бай роднойың. Ай, қатырасың, ә. Жақсы, жақсы, әдемі анекдот екен, жазып қоямын. Аха, аха, құрбақа, давай. Джим Керри ғой, жаңағы анекдот шығатын дейді да. Бергеші, мен орныма залға бар да, денеңді андай быт қылып дәу қылып жасап алшы, кейін сен денеңді кесіп ала саламын. Менің бе бар? Ей, ақшасын беремін ғой, бар. Дәурен. Мәке, А? қайда кетіп барсыз? Ә, сендер мен ана жирафыма су беріп сөйте беріңдер, ә. Швейцарияға барып тамақ ішемін де келемін қазір. Е, Мәке, Қазір, қазір. А, мен бара жатырмын как раз сол обед ішуге. А, қайтып кеттіңдер ма? Водительге айтшы, разворот алсыншы. Болды, болды, қайтып бара жатырмын енді. Е, құра тауып қойыңдар соны, давай. Не болды, Басеке? Ой, үйге тас бақа алғам ғой. Тас тұсқап, бақасы секіріп жүр дейді да. Ой, бұл болды, мынаны ішіп көріңізші кішкене. Не бұл? Golden Life қой. Е, ана дәм күшті екен. Е. Бір фура алып қойсыңдаршы үйге. Е, үйіңізге турбомен тартып қояйық та, краннан ағызып, душқа түсіп, әдіңді. Иә, е, молодец. Көңіл күйім көтеріп жүресіңдер, сендер. Көңіл күйім көтеріп қойдыңдар, е. Дәурен, біреуін от алдыршы, магазинге барып қайтайық. Магазин жақын ғой. Мәке, А? қасыңыздағы кім мынау? Ой, Бека ғой, дос бала. Өткенде ырыңдай бермей тыныш жүр, әйтпесе сиқырлы таяғымен маймылға айналдырып жіберемін деген ғой. Ой, жоқ ғой деп сенбей. Міне отыр енді. Че там, Бека? Настроениесі жоқ, кішкене ренжіп отыр. Бір екі күннен кейін адамға айналдырып аламын. Тойларың қалай болды? Өзің де болдың ғой. Е, болғанда күйеу бала деп Титанның жанына тығып қойды ғой мені. Бір қараспайсың ғой. Бәсе, шайларың қайнамаған. Қайнамайды, отын жоқ қой. Бас киім жағып жүрмін ғой, бас киімді. Позор болғанмай, тамада кім қатын орнынан тұрғызып отырғыза алады? Бір тұрмадың ғой, бір тұрмадың ғой. Кісі бір аюана теңеледі. 1,5 сағат бүкіл халық тұр тұр деп айқайлады ғой. Бір екі қатын тұрып кетті ғой ұялғаннан. Ойбай, есімде жоқ. Е, конечно, өлгенше ішкенсің ғой. Қайтайық, тұр деп айтадым ғой мен саған. Маған алыстан жау керек емес, жаным. Ене дейтін кім сен үшін? Сенің мамаң? Ә, жетіпсің. Түйшігің де сол ма тек? Тілекте неғып енеңді ұрайын деп әңгіме айтып тұрсың сен? Е, ақ жаулықты анам отырған ана жерде дірілдеп шығып кетті ғой, ей. Қайға? Больницаға давлениесі көтеріліп кеткен ғой. Тойдың торын жеп кетті дегеннен қорықтым ғой. Әй, осы біздің қатын болмаса екен, осы керек емес еді деп тұрмын сорлы. Ана жақтан шығып келе жатсам, аузым крем болып. Ұялғаным-ай, фокусникке неғып жағаласып жүрсің сен қоян шығаратын кезде? Енді қоян шық, қоян шық деп жатқан жоқ па? Саған айтып жатқан жоқ қой оны. Ана фокусникке поддержка беріп жатыр ғой, қоянды шығара алмай. Сен ұстап алыпсың ғой оны, қоян шығау. Ей, әкел, әкел. Нені? Әкел ана той ананы, жұрттың той анасын неғып жинап алғансың? Енді қызықшылық қой. Е, аналар ғой, той иелерінікі ғой, құдалар ғой олар бізге. Ұялғаным ма, ұялғаным ма, ертең ЗАГС. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. Кеше ана бастықтың кабинетінде не жеп едік қандай? Балық, балық. Жоқ, балық емес, не андай бір нәрсе. А, шашлик па? Жоқ, шашлик емес, не жедік қандай? Таяқ жеп едік қой. Соны не үшін ұрды бізді? Не үшін ұрғанын білмеймін, бірақ та 180-мен ұрып келе жатыр ғой. Тоқтатшы, тоқтатшы. Мен ұрайыншы. Неге сен? Алдыңғы жолы сен ұрдың ғой. Қаяққа кетіп баратсың мыңмен? Документтерің бар ма? Жоқ. Е, мынауың ішіп алған ғой. Ішпедім мен. Үрлеші кән. Іше салмадың ба? Інім, сен Сарыағашқа барып шланг жұтсай сен. Асқазан, азғантай өмірің қалған ғой сенің. Түрің жаман подозрительный болып тұр сенің ше. Багажды ашшы. Епа! Келатсың сен, інім? Бір блок золотой жизнь салып алған ғой мынау артына, е? Қаяққа апаратсың? Документім жоқ дедім мынау. Жүрші, алып кетші, алып кетші ар жаққа. Жүр. Жаба сал мына. Жүр, жүр, жүр ар жаққа. Әдемі істеп кеттік, ә? Лох болып қалды ғой. Золотая жизнь. Вкус свежего граната. Деп қоясың ғой, короче. Е, не болды, інім? Допускать етіп жүрсің ғой сен. Болса, братан, шыдамында шегі бар, жағыңды айырып жіберемін қазір. Ей, мен ұратын адам әлі дүниеге келген жоқ, інім. Қашан келіп қойғансың сен, інім? Біраз бұл есейіп қапсыңдар ғой, иә? Көпсіңдер ма? Қорықпа, тірлікте бірінші ретсің ба? Қазір сөйлесем, ары бері әңгіме айтамын. Че там деймін, сол жерде кигізесің. Хорошо. Хорошо? Болып кет, жүр. Ей, інім, не болды? Жұлқынып тұрсың ғой, жұлқынып. Қаның бойыңа сыймай, бұлқынып тұрсың ғой, бұлқынып, а? Че там? Че там? Че? Кигіздім, братан. Е, кигізгенің осындай ма еді сенің? Ы. Мынаған еді ғой. Мынаған ба? О, міне кепка әдемі тұр да? Зор. Ей, зор болды. Енді мен саған кигіземін. Жүр. Өзіміз шешетін тірлік еді ғой конкретно. Не болыпты енді? Ей, не үшін папашкилерді шақырып алдың? Көпті көрген кісілер ғой. Ей, келген балалардан ұятты қазір. Күрестіреді екеуміз, білесің бе? Мынаның бәрі күресіп шығады, наурыз болады қазір. Ұятай, ұятай, шақырып жатыр. Ой, қара бет, қара бет. Шешуге тырысамын. Талпа болып тұрмын. Жігіттер, біз конкретно не прав шығар, бірақ сендердікі де қате боқтағандар ма? Болмаса мирно болайық. Қалай мирно? Ой, бе, мал басыңа қонып тұрған бақ қой, болды ғой. Ше, өзімдікін алуым керек қой мені. Е, мына жерден аларыңнан берерім көп қой қазір сенің. Болмаса паразам мен. Паразын бақош көрсін. Ақыры тыныштық жақпайды екен. Бақош, делай. Ей, тыныш жаңа мирный деді. Паразым осы жерде біреумен таңдасам бола ма өзім? Болады, Е? бемарал. Беймаралы, мына мен шығайыншы, көтім ашып кетті уже. Білмейді де. Босаңдаршы, босаңдаршы, сен неғып тұрсың? Салсаңдаршы ана отынды. Мына бауырсақтар не болып жатыр? Ойбай, мына отыны аз ба? Қане, салшы мына жаққа отын. Кәс, кәс, ойбай, отын не күреше береді бұл? Есік алдына чай берейік те, қонақтар күтіп қалды ғой аналар, ей. Е, анау бір самаурын ғана ма, барып сұраңдаршы, көрсін, титан алып келіңдерші, екі самаурын қылып. Тез, тез. Болды, болды, су қайнап тұр. Жуылатын ыдыстарды әкеліңдер, балалар, тез, тез әкеліңдер, әкеліңдер. Пост басатын кісі келді. Дайын, дайын. Титан, титандарды алып келіңдер. Қазан қайда, қазан, қазан? Қай қазан? 30 қазан Қазақстанның барлық кинотеатрларында «Сыныптас» фильмі. Сары деп ай болсын бізге дәрі, ай сарыққа сары, бәрі жоққа дәрі. Ат қойышты сары деп ай болсын бізге дәрі деп. Сенің бай роднойың. Е, Басеке, Джеки Чан келіп тұр Алматыға, е? Ой, біздің үйге келді ғой өткенде. Type C зарядкасын ұмытып кетіп, соны алып кетейін деп келген ғой. Сіздің үйіңізге келді ма? Е? Постоянно біздің үйде ғой. Джеки Чан Түрсимен көргенсің бе сен? Жоқ. Үйде Түрсимен PlayStation ойнап отырады ғой. Түрсин мына жері андай ішке қарай оралып қалған. А, оларда не, PlayStation жоқ па екен? Китайский ғой оларда. Басеке, мынау 30-ына Реал мен Қайраттың матчына билет алдыңыз ба? Жоқ, үлгермей қалдық қой билет алып. Енді не істейсіз енді? 31 күні менің үйім алдында поле бар ғой. А, анау ма? Сол жерде ойнайтын болды ғой екеуі. Реал мен Қайрат үйдің алдында ойнайды. Семьямен отырып көрмеймін ба? Енді анау. Басеке, қатты қуанып тұрмын да ше. А? Кеше 17 алдым ғой iPhone. iPhone 17? Иә. Е, сендер сол жерге енді келдіңдер ме не? Иә. iPhone 58-бен жүрмін ғой міне. Ош. Е, алло. 9 камерасы бар. Базар жоқ. Алло. 200 мың долларға мысық алдым кеше үйге. Ойбой, 200 мың доллар алдыңыз ба? Иә. Не қасиеті бар оның? Сөйлейді. Қазақша сөйлей ме? Кәдімгі сөйлейді қазақша. Шуба әперші, алтын әперші, қашан шетелге шығамыз. Вот. Басеке, тоқалыңызды айтып отқан жоқсыз ба? Сол ғой, мияулап миым жеп қойды ғой жаңағыдай. Сол бір күні вискасына ине қосып беретін болып тұр соны. Ойбай, Басеке. Негізі, Басеке, сіз бай емессіз ғой, иә? Джеки Чанмен кездестім, Ван Даммен кездестім, яхтым бар, самолетім бар дейсіз. Бірде бір фотосын көрген жоқпыз ғой әлі. Дәурен, нан. Дәуреніңіз де жоқ қой сіздің. Не айтып қоясың? Бәрі біліп қояды. Басеке. Мынаны. Ей, кетіп қалды ма анау? Кетіп қалды ғой. Ей, келеді қазір бір айналып өзі. Қалай? Бір вагон салынбаған ғой әлі. Енді салмайсың мен соны. Ей, келе берсін, іштей алмайды. Диск алады әйтеуір. Ой, келе жатыр ғой өзі де. Машина алатын болыпты ғой байғұс. Біз өзі қазір хайфлайт сатып алдық та, мықты осылар. Тау тас любойына шыдап береді, аға. Е? Тесілмей ма? Тесілмейді. Шиша кірсе ше? Ой, шиша. Елемейді ғой. Шеге ше? Майысып қалады шеген. Е? Пышақ көрейік та. Ой, өтпейді пышақ. Болгарка ше? Кесіп көру керек болып тұр ма сізге? Кесілгендері бар ана жақта, көрсетемін сізге. Бар ма? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Ө, қарындасым, көрінбейсің көптен. Сөзім сондай өткір. Ой, айта бер, не болып қалды? Баллон жарып қалып еді. Е, біліп тұрмын ғой өзі де. Бір жағы салбырап тұр да, желі шығып. Ойбай, ол көрініп тұр ма не? Ей, машинаны айтып жатырмын ғой мен. Май, ту. Не болып қалды, көке, не уайым? Баллон жарылды ғой. Ей, уайым емес ол, қалай жарылып қалды ол? Қазақстанға келген кезде жарылды ғой. Қаяқтан келе жатыр едіңіз? Грузиядан. Грузиядан келгенше жарылмады, Қазақстанда жарылды, Hı. Баллоннан емес ол. Енді? Қазақстанның жолынан, көке. Е. Е, болды, көке, көке, болды. Ондай көтере алмайтын ба едіңіз? Қазақстанда оның шешімі бар. Бар ма? Ашқы дейтін фирма бар. Қазақстанның кез келген жерінде, Шымкентте төрт точкамыз бар. Мықты мықты шиналарды сатамыз. Осы жақтан келіп алып алыңыз. Емін еркін жүресіз де, без проблем, кәдімгі уайымдамай. Вот. Болды онда. Болды онда, көке. Жақсы. Боксқа 2 күн қатысқан роднойың. Айтып ұрмайсың ана. Асты жағының арасында қанша уақыт болды қатысып? 10 жыл болды, брат, қатысып жатқаныма. КМС-пін ғой. Әлемді алып тастағанмын ғой, брат. Е? Қолыңды ауыртып алма деп жатқанмын. Әдемі ұрып. Болды. Брат, отырып ше, отырып ше, мынау тұрып ішкен асқазанға зиян, тренер айтқанда. Дәрі ішіп жатырмын. Енді сонда да отырып ішкен мұсылмандарский ғой, жаңағы отырып ішеді. Ыс ыс деп астына ұрып жатамын ғой. Е, не болды, сонша қарадың ғой? Біздің тренерге ұқсап кетті ғой просто. Ол емес екен ғой, короче. Соны басын қашып қашып. Шығамын да, тура жағын астынан тырқ еткіземін, ұйықтап қалады ғой, прикинь. Жағын астына ұрдың ба? Аха. Апперкот дейді ғой жақтың астына. Короче, апперкотпен ұрып құлатамын ғой. Ұрып емес, ұрып ше, короче. Нормально ма? Ау. Брат, Рой Джонстың музыкасын қоя саласың ба? Кішкене мотивация береді андай. Болды. Постоянно тренкіде тыңдаймын ғой. Болды, болды, рады. Can't be touched, can't be stopped, can't be Темекінің иісі шыға ма? Ей, не істеп отырсың сен, ей? Туалетте отырмын ғой, папа. Ботыңды шешіп отырсың? А, болды, иә. Есік жапсаңшы. Өзіме тартқан. Не көріп отырсың сен, ей? Музыка тыңдап отырмын ғой. Жай қойсай дауысын. Өзіме тартқан. Менің балдарым. Е, не істеп отырсың сен, ей? Кітап оқып отырмын. Молодец. Кітап оқып отырмын. Кітап. Бұл кімге тартқан, ей? Мамасы да кітап оқымаған ғой бұның. Е, айуан. Әйел. Е, бәсе, осындай бірдеңесі болу керек қой.